Уралда дзюдо күресінен жасөспірім ұлдар мен қыздар арасында облыс чемпионаты өткізіліп, жүлдегерлері анықталды. Басты мақсат, маусым айында Павлодар қаласында болатын республикалық жарысқа іріктеу және жасөспірімдердің тәжірибе алмасуына мүмкіндік жасау. Өңірде күрестің дзюдо түрі соңғы жылдары дамудың даңғыл жолына түскендігі байқалады. Әсіресе ересектер арасында Темірлан Көлбай, Ерназар Хамзин, Ожа Сүлейменов сынды палуандарымыз республикалық халықаралық додаларда тым тәуір өнер көрсетіп, жүлделі орындардан көрініп жүр. Осы мықтылардың ізін басқан облыстың жас палуандары арасында ұйымдастырылған чемпионатқа 11 аудан мен қаладағы 4 спорт мектебінен 260-тан астам жас дзюдошылар татами төріне шықты. 9 салмақ дәрежесі бойынша татами төріне шыққан жасөспірімдердің үздік деп танылғандары маусым айында Павлодар қаласында өткізілетін республикалық чемпионатқа жолданады. Алда халықаралық жарыстарға дайындалып жатыр.